Сәлем достар, бүгін сіздерге ананасты қалай дұрыс тазалау керектігін көрсетемін. Ең алдымен ананастың бастапқы бөлігін аласыздар және төменгі бөлігін аршып аласыздар. Және шеткі бөліктерін алу барысында көп бөлігін алып тастамауларыңыз қажет. Яғни ол ананастың өз бөліктері болғандықтан дұрыстап ақырын ашығандарыңыз жөн болады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына қара дөңгелектер қалып қойды. Оларды жеке-жеке аршисыздар. Яғни қалай үнемді алу керегін көресіздер. Көп жағдайда көп бөлігін алып тастап жатады. Басқа видеолардан қарасаңыздар, ананастың тек жарты бөлігін ғана осындай қалды деп көрсетіп жатыр. Сондықтан да мен осылай алу керегін сіздерге көрсеткім келді. Қалай үнемді алуға болады деген сияқты. Пышақтың ұшымен алуға болады, осылайша. Тек қана керек емес бөліктерді алмақ. Осыдан кейін сіздер оны қалай турайсыздар, немесе қандай тамаққа қосасыздар, немесе былай жеке жестерін өздеріңіз білесіз. Тек қалай тазалау керектігі жөнінде видео. Bizler birge bolayık, kıdırıp Mangıstauga barayık. Және сіздерге келесі видеода питахая жемісін қалай тазалау керегін көрсетемін. Қамшының сабындай өмірде көз жасым төгілмей, біз қол ұстасып қырдан ассақ, сен ғана, сен. Ақылды менің бақыт қалайық, өзімізге де уақыт табайық, қырдағы қызыл ордаға жайып. Өмірді гүлмен ұрлайық, ол үшін біздер бірге